Баршаңызға сәлем қыздар, сіздермен бірге ағырге, бүгін сіздерге өте дәмді тауық етімен тәтті бұрыш қосылған пиццаның рецептімен бөлсемін. Міндетті түрде видеоның соңына дейін қараңыздар, және менің YouTube парақшама тіркелуді ұмытпаңыздар. Рецепті описанияда міндетті түрде жазып қалдырамын. Ең алмен пиццаның қамырын дайындаймыз, ол үшін жылы суымызға бір шай қасық қант, осында шай қасықтың ұшымен тұз қосамыз, және де бір шай қасық дрожь қосамыз да жақсылап араластырып, бетін жауып 10-15 минутқа қалдырып қоясыздар. 15 минуттан кейін мінекей адасымызға осы дайын болған суымызды құямыз, үстінен сұйық майымызды құямыз. Енді осыны араластырып жіберіп, қамыр илейміз. Онды көп қоспаймыз. Осылай аз-аздан қосып, қасығымызбен араластырып, жұмсақ етіп қамыр илейміз. Қамырымыз қолымызға жабысып тұру керек. Неге осылай сәл қолға жабысыңқырап тұрады, осын бетін жауып, ашығанша қойып қоямыз. Енді қамырымыз ашығанға дейін салмасын дайындаймыз. Неге осындай қызыл-сары тәтті бұрышты алдым, осыны төрт бұрыш етіп торап шығамыз. Барлығын торап болғаннан кейін тауықтың төс етінде алдын ала суға қайнатып пісіріп аламыз да, осылай төрт бұрыш етіп торап шығамыз бұны да. Адыстарымызға салып қоямыз. Енді сырымызды теркамыздан өткіземіз. Менде бұл жолы сыр голландский сыр болды. Сіздер моцарелла, кез келген сырды қоссаңыздар болады өздеріңіздің қалауларыңызша. Барлығы дайын. Енді қамырымызды ашып қалды мінекей қыздар. Осыған енді кішкене азап ұнымызды сүйеуіп, осы қамырды мен қазір екіге бөліп істеймін. Өйткені оның барлығы көп етеді. Табамызға осылай майды жағамыз, ешқандай ұнын сүйеуіп, қамырымызды жаю қажет етпейді. Осылай қолымызбен созып-созып, бір рет созасыздар да, одан кейін демалдырып қоясыздар. Сонда қамыр демалған кезде әдемі болып созылады. Енді бұл менде томаты жай ғана кетчуп майны және азда базилик қостым. Осыны базилик ол приправастатын жерлерде болады. Сушоны базилик. Соны аздап шай қасықтың ұшымен қостым да. Мінеке енді қамырымыздың бетіне жағып шығамыз. Енді осының үстіне аздап сырымыздың жартысын себеміз. Үстінен тәтті бұрышымызды сүйіп шығамыз. Одан кейін тауықтың етін қойып шығамыз үстінен. Енді осыны 180 градуста пеште 15 минут 20 минут пісіріп аламыз. Пістау деген кезде осылай үстіне қалған сарымызды сүйіп тағы да пешке 5 минутқа салып аламыз. Пиццамыз дайын болды. Мінекей қыздар, үй жағдайында өте дәмді пицца. Сіздер де міндетті түрде жасап көріңіздер. Видеоны соңына дейін қараған болсаңыздар, лайк басып, комментария қалдыруды ұмытпаңыздар. Баршаңызға ас болсын.